Қытайда әмбебап дүкендердің бірінің жанында жарылыс болып, 6 адам ажал құшты. Тағы 19-ы жараланып, дереу жергілікті ауруханаға жеткізілген. Зардап шеккендердің екеуі ауыр халде жатыр. Ақпарат құралдары хабарлағандай, оқыс оқиға елдің оңтүстігіндегі Гуансиджуан автономиялық ауданындағы Нанми уезінде болды. Мұндағы супермаркеттің қасында тұрған азық-түлік дүкеншегінің ішінде газ баллоны жарылған. Қазір дүмпу орнында құтқарушылар жұмыс істеп жатыр. Тергеу амалдары басталып кетті.